Денсаулық мектептері барлық әйелдердің толық физикалық, психикалық жағдайы және әлеуметтік әл-ауқаты жақсы болуына ықпал етеді. Соматикалық және репродуктивті жүйеге қатысты ауруларды болдырмауды қадағалайды. Жүктілік және босану кезеңінен аман-есен өтуге мүмкіндік береді. Денсаулық сақтау саласында тиісті қызметтерді алу мүмкіндігі болады. Отбасы мен бала тууды жоспарлаудың қауіпсіз, тиімді және қолайлы әдістеріне қол жеткізіледі. Денсаулық мектептерінде сіз келесі ақпаратты ала аласыз. Отбасын жоспарлаудың заманауи ережелері, оның ішінде контрацепция әдістері туралы, бала туу арасындағы уақыт аралығы туралы, контрацепция мен бедеулікті емдеудің қауіпсіз әдістерін дұрыс таңдау және қолдану. Босану процесін қалай жеңіл әрі қауіпсіз етуге болады? Серіктестік босану дегеніміз не? Босанғаннан кейін денені қалай қалпына келтіруге болады? Жас ана мен баланың гигиенасы туралы, жаңа туған нәрестеге күтім жасау туралы, емшек сүтімен емізу туралы. Жүктілік қалаулы және босану қауіпсіз болуы қажет. Тіркелген жеріңіз бойынша емханадағы денсаулық мектептеріне хабарласыңыз.